Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Алдарыңызда Елте Моторс компаниясының ұсынған бәйге 200-дік 15 модель жайлы қысқаша түсіндірме бере кетейік. Бұл мотоцикл 2017-18 жылдары шыққан мотоциклдер. Содан бері өзінің игілігіне, шаруашылығына қолданып, моторын күні бүгінге дейін ашпаған жігіттері бар. Бұл мотоциклдің сапасы өте мықты. Елтемнің таза фирмасы, Елтем екеуі запчастары бір-біріне 100% бара береді. Моторы штанговый мотор, 164 ЕПМ, баллончик балы бар. Алдыңғы фарлары лед, точка-точка болып жанады. Және алдыңғы дугасы хром, жығылғанда оңайлықпен майыспайды. Өздеріңіз көріп тұрғандағыдай ақ мотормен баллончик балы бар. Және бұлардың подсосы ручной подсос, Елтемдікі сияқты. Және воздушный турбиналары бар. Және қаптал жақтары пластмасс емес, таза темір металдан. Задний багажниктерінің барлығы хром, шірімейді оңайлықпен. Бактері де қымбат краскамен краскіленген. Подаркілердің ішінде мапон колонкалары бар. Сонымен қатар куртка, каска, кошок барлығы комплектацияның ішіне кіреді. Өте мықты дизайнде жасалған, және сапасы да ерекше жоғары деңгейде жасалған мықты мотоциклдер. Алуға асығыңыздар. Адресіміз Атырау қаласы, Латиф Хамиди 23А мекенжайы. Телефон нөмірі 8 705 570 88 99. Алуға асығыңыздар.